Айыпталушының кінәсі толығымен дәлелденді. Облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі 3 жасар баланың өліміне қатысты іс жайында ресми мәлімдеме жасады. Бүгінде тергеу жұмыстары аяқталып, енді Игентай Сопыжанов сот алдында жауап беретін болды. Асқан қатыгездікпен 3 жасар баланың жасы өмірін қиған Игентай Сопыжановтың ісіне қатысты тергеу жұмыстары толығымен аяқталып, іс сотқа жіберілді. Полиция департаменті өкілдерінің сөзінше, бүгінде Сопыжановтың Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 125-ші, 261-ші және 99-ші баптары бойынша жасалған қылмыстары дәлелденген. Адамды ұрлау, кепілдікті ұстау және де өлтіру баптары бойынша аталған қылмыстық іс аясында айыпталушының кінәсі толығымен дәлелденді. Құқық қорғаушылардың сөзінше баланың анасы Ника Васильева Сопыжанов оның туысын өлтіріп темір тордың ар жағына барып келсе де онымен байланысын үзбепті. Қаза тапқан баланың анасы Васильева Ника Евгеньевна бұрын сотты болған өзінің апасын өлтірген, бұлардың екеуінің қарым-қатынастарына қарсы болғаны үшін апасын өлтірген үшін Сопыжанов өзінің жазасын өтеп шыққаннан кейін де жаңағы Васильева екеуі ара қатынастарын үзбей, тіпті бірге тұрған директор бар екенін өздеріңіз білесіздер. Естеріңізге сала кетсек, Сопыжанов анасының қолынан баласын ұрлап әкетіп, кейін бұқпа оның сыртында өлтірген еді. Баланы іздестіруге 600-ден аса полиция қызметкерлері мен еріктілер жұмылдырылған болатын. Аян Алматұлы, Ирина Нинашева, Равиль Валиев, 5-арна.